Қазан айының екінші жексенбісі ерекше жандар үшін ерекше күн. Қоғамның әр саласында еңбек етіп жүрген олар елорда төрінде бас қосып түрлі мәселені талқылады. Шараның мақсаты ерекше қажеттіліктері бар азаматтарға құрмет пен қолдау көрсету. Әрі азаматтардың да кез келген ортада тең екендерін көрсету. Ерекше жандарды қоғамдық жұмыстарға араластырып, уақыттарын тиімді пайдалану үшін бағыттар берілмек. Спорт, ғылым, мәдениет саласында да жетістіктерге жетіп жүрген жандардың мысалын көпке таныстырды. Бұл жерде бірінші рет емес, бізде жыл сайын осылай ұйымдастырып тұрады. Бұл біріншіден бір-бірімізді араласу осы ұжымға тіркелгеннен бері көп көмек бар. Емдік шара жасайды, массаж жасайды. Соған мүмкіншіліктегі адамдарды шақырады, тегін курстар оқытады, азық-түлікпен көмек жасайды. Мейрамдарда біздің басымызды қосып отырады.